25 қазан Республика күнінде облыс аумағында бірқатар мәдени көпшілік іс-шара ұйымдастырылады. Сондай-ақ мереке аясында жанашыр жүрек қайырымдылық және таза табиғат экологиялық акциясы өтеді. Ал білім беру ұйымдары мен жоғары оқу орындарында атамекен тақырыбымен патриоттық диктант, эссе жазудан байқаулар, ғылыми конференциялар болады. Бұл күннің ең маңызды салтанатты шараларына келетін болсақ, 22 қазан күні өнер орталығында салтанатты мерекелік шара, 24 қазан күні Қазақстан Республикасы Тұңғыш Президенті паркінде атындағы орталық саябағында көпшілікпен әнұранды орындау салтанаты өтетін болады. 24 қазан күні жаңа тарих, жаңа арман Қазақстан атты мәдени көпшілік шара туды көтеру салтанаты қала әкімінің құттықтауымен марапаттау өтетін болады. Салтанатты шараларда облыс орталығы мен аудандарда еліміздің қалыптасуы мен республиканың нығаюына елеулі үлес қосқан азаматтарға құрмет көрсетілетін болады.